осылай жасасақ қалай қарайсыңдар, осылай болсақ қалай боламыз деп сондайды ұсынып отырады. Вот сондықтан 2024 жылы мамыр айында Алпамыс Шаримовтың жаңғыру тренингіне қатыстым. Жаңғыру 4.0 тренингіне қатыстым. Бұл жерде біз командамыздан біраз адам болып бардық. Орал қаласында өтті. Енді Сергей Нечаевтың перезагрузкасымен Алпамыстың жаңғыруына қатысқан біздің командамызда достардың саны көбейді. Яғни дос, бір-бірімізге дос деп айтамыз. Дос деп айтып отырып, және осы жерде біз өзіміздің бизнесімізге үлкен қолдау жасаймыз, бір-бірімізге қошемет көрсетеміз, бір-бірімізге мүмкіндіктерді айта отырып, сонымен қатар бір-біріміздің өсуімізге себепшіміз, іздейміз бір-бірімізді дос деп, да? Енді осы біздің компаниямызда осы дос деген ұғым өте бағаланады деп атап өткім келіп тұр. Біздің Бақытгүл Отаралина тәлімгеріміз, ол ұлттық директор санатында жүргеннің өзінде трансформациялық ойын бар ғой, біздің борт жолы деген. Сол ойынды өткізуді бастады. Хотя оны интернациональный, халықаралық директорлар өткізеді. Солай ғой. Сол қалай ол өткізуді оқып келіп, өзі өтіп келіп, үйреніп келгеннен кейін бізге сол ойыннан өтуді, яғни өзіміздің осы бизнес жолындағы жолымызды, бағытымызды көрсетуді сол ойыннан бастап көрсетті. Әрқайсымыз сол ойынға қатыстық, сол ойынды ойнадық, сол ойын арқылы өзіміздің жолымызды бағыттадық десек болады. Мен неше рет сол ойынды ойнадым. Енді айтып өткім келеді бұл жерде. Бұл ойын маған әр уақытта мен бортқа шынымды айтсам тез жетем. Ойында бортқа тез жетем. Сол маған Бақытгүл айтады: сен дайын отырған топ лидерсің, бірақ сен отырсың деп, да. Енді маркетинг директор санатында жүрсем де, командада біздерді сауатты осылай компанияның бүкіл келісім шарттарын сақтай отырып, ережелерін, тәртібін сақтай отырып, жұмыс жасауымызға үлкен бізге қолдау жасап, көмек көрсетіп, соның барлығын енді шынын айту керек, бақылап, қарайлап отыратын тәлімгерге де байланысты деп ойлаймын. Сосын командамызда біздің үлкен шаралар, іс-шаралар көп өтеді. Green Party, Red Party деген сияқты жаңа жылдық, әрбір мейрамдарда отырыстар, командамен тек қана отырыс қана болмайды, ол біздің инкрузис стилінде өтеді, және инкрузис тақырыбында өтеді, ол өтетін шаралардың барлығы. Мысалы, биыл жазда командамыздан біраз адам, Айгерім Аубакирова, біздің борт директорымыздың бастауымен стратегиялық сессияға Хайнян аралына барып келдік. Хайнян аралына барған стратегиялық сессияның өзінде біз өзімізге қаншама білім алдық, тренингтен өттік, және демалысымызды да ұйымдастырып, командалық өзіміздің жаңағы қалай да болса бір-бірімізге деген сыйластығымыз артты, бір-бірімізге деген достығымыз нығайды. Сонымен қатар бұл жерде командалық сплоченность дейді ғой, сондай сәттерімізді көрдік көзімізбен. Бақытгүл ханымның арқасында біздер Зүлфия Аянды да командамызға шақырып, март айында бір күндік тренингтен өткен болсақ, оны Бақытгүл деген өзіміздің командадағы маркетинг директор қызымыз шақырды март айында. Кеше август, тамыз айында 3 күндік тренингісін өттік Зүлфия Аянның. Зүлфия Аянды қазір енді былай шынын айтқанда көп адам біледі. Зүлфия Аянның тренингіне өткеннен кейін борт ашып жатқандарымыз бар, да, борт директорлықты ашып жатқан қандай күшті лидерлеріміз бар, соларды білесіздер ғой. То есть Зүлфия Аянның тренингі болады, бару керек, қатысыңыздар десе, қалмаңыздар деп айтқым келеді осы жерде отырған біздің серіктестерімізге. Себебі ол кәдімгі үлкен мықты жұмыс жасауға құлшыныс беретін, тіпті әдемілеп отырып, жайлап отырып, сіздің жұмыс жасау бағытыңызға жол көрсетіп беретін тренер.
Зульфия Иә, Аян. дұрыс айтасыз. Үлкен рахмет, күшті. Зульфия Мгм. Аян действительно мықты жаңағыдай не тәлімгер, ол дегеніңіз мықты психолог, коуч, тренер, қаншама команда бар, команданы біріктіру жайында, иә, адамның ой өрісін өсу жайында күшті сабақ береді. Енді сіздің өзіңіздің жаңағы инкрузға тіркелгеніңізді естідік. Енді инкруз желілі бизнес қой. Қанша жерден алғанда бұл желілі бизнес сізге жүрегіңізге қалай жатты, желілі бизнес болған үшін? Көп кісілер, мысалы сіздің жасыңыз болсын, үлкен жастарда, олар деген желілі бизнесті миларымен қабылдау қиын, иә? Ойлардың ой өрісінің барлығына совет үкіметінде қалып қойған. Сен дәрігер болу керексің, сен мұғалім болу керексің, сен юрист бол, сен бухгалтер болу керексің деген. Ал сіздің өзіңіздің мамандығыңыз бола тұрып, желілі бизнесті қалай қабылдадыңыз? Қалай сіз осылай қабылдадыңыз? Да. Бұл деген мен үшін өте жақсы тақырып. Сіз мені жақсы неге жолға салып жібердіңіз, рахмет. Желілік бизнесті мен 41 жасымда қабылдадым. 41 жасымда мұғалімдік, мен гуманитарный колледжде жұмыс жасап, желілік бизнеске кеткен кезімде барлығы маған былай істеді, шынын айту керек. 40 жастан мына әйел 40 жас қылық шығарды, бұл не болған деген сияқты. Негізі желілік бизнес бұл деген, шынын айту керек, бостандық. Өзіңнің уақытыңа өзің бисің, өзің қожасың. Сонымен қатар өзің бизнесіңді қалай жұмыс жасайсың, солай табысың табасың. Және бұл желілік бизнес қарым-қатынас бизнесі. Бұл жерде сен қаншама адаммен, мысалы мектепте, колледжде студенттеріңмен, оқушыларыңмен қандай қарым-қатынасты құру керексің ғой, жұмыс жасау керексің ғой олармен, да, мұғалім ретінде, ұстаз ретінде жұмыс жасайтын болсаң, бұл жерде өзіңмен қатарлас адаммен отырып, онымен қарым-қатынас құрасың. Қарым-қатынас бұл жерде тек қана сен оның жаңағы жақсы көңіл күйін табу, немесе оның бір оң жағынан шығу емес, бұл жерде оған жақсы жолды көрсете отырып, бұл жерде табыс табуға болатын, немесе сұлу болуға болатын, немесе табысты, кәдімгі жетістігі бар үлкен адам болып, өзін жаңа адам болып танытатын мүмкіндікті көрсететін бұл бизнес. Сондықтан мен желілік бизнесті қабылдадым бірден 41 жасымда. Енді әлі күнге дейін мен мысалы қатарымда достарым бар, бірге оқыған, бірге жүрген жолдастарым бар да. Мысалы сол мектептің ауласынан әлі шықпай жүргендер бар. Тіпті осы бірге саяхаттайық, бірге қыдырайық. Сен тіпті бизнес жасамасаң да бірге саяхаттайықшы. Ең бір ертең енді жасымыз біразға келіп қалды, 60-қа келдік мысалы. Ертең пенсия жасына жетесің, зейнеткерлікке барған кезіңде ары қарай не істейсің? Ең болмаса бірге саяхаттайықшы деген кезде олар әлі тартынады. Неге тартынады, мен өзім де түсінбеймін. Кейде ойлаймын, мен мүмкін жеткізіп айта алмайды шығармын деп ше, бірақ мен ойлаймын, ол өздерінің ана ойлау деңгейіне қарай. Кез келген адамның өзінің ойлау деңгейі, ол қаншалықты өзіне рұқсат етеді, соншалықты ол жете алады. Мысалы мен командамда Тюльпан деген жаңа айттым ғой, қазір ол пенсия жасында, бірақ әлі мұғалім болып жұмыс жасайды. Бірақ ол бүкіл жан тәнімен, бойындағы аққан қанымен, инкрузтың қаны ғой оның бойында. Оныкі емес жалғыз, қасындағы жолдасынікі да. Енді қайнағасын солай заразить етті десе болады. Енді қайнағасы үлкен кісі, мысалы 70-ің үстіндегі, ол кісінің өзі да мысалы үшін бұл жұмақ қой деп круизге екінші круизін бронь жасап қойды. Қалай қуанбайсың сонда? Сондай деңгейі өзгеше адамдарды көрген кезде, анау қаншама дипломы бар мұғалім достарымыз, тағы да басқа жаңа қызметте жасайтын достарымыз өздеріне рұқсат етпей тұрған кезде кәдімгідей қанжылып қаламын. Енді сұрағыңызға жауап бердім бе? Себебі сұрағыма жауап бердіңіз. Бұл жаңа қарым-қатынас деп айтып жатырмын да, желілік бизнес бұл адамның өсуіне де, басқаша ойлауына да өте үлкен әсер ететін бизнес қой. Бұл бизнес бәрімізге керек бизнес деп ойлаймын. Себебі қазіргі заманның, сіз естілмей жатырсыз, микрофоныңыз жабық тұр, Айгүл Мұратбаевна.
қазіргі заманның ағымына сай адамдар Микрофондарыңызды қоспаңыздаршы, өтініш. Өшіресіздер ме? Айгүл Балгабаева микрофон қосылып қапты. Енді қараңыздар, 2024 жылы мүшелік 3.0 бағдарламасы қосылды бізде қараша айында. Сол қараша айында бағдарлама қосылған кезінде барлық компаниядан келетін слайдтар, енді бізде сайтымызда орыс тілі болғандықтан, қазақ тілі ол кезде болған жоқ қой, орыс тілі болғандықтан біздерде барлық слайдтар орыс тілінде келді. Орыс тілінде пайдаланып жүрміз, енді өзімізге ыңғайланып, орысша слайдты қойып, қазақша айтып сөйтіп жүрдік та. Бір күні отырдым да мен айтам, мен қазақша презентация беремін. 2024 жылдың қыркүйек айынан бастап Ақтөбе қаласында апта сайын әр сенбі күні қалалық презентация өткіземіз. Қалалық презентацияға кәдімгі спикерлер, директорлар шығады да, өздері жаңа инкрузис туралы, маркетинг план туралы, сонымен қатар круиздері туралы жақсы презентациялар өткізеді. Бірақ көбісі, барлығы деп айтуға болады, орыс тілінде өтеді. Енді мен қазақ тілінде сөйлейтін адаммын, қазақша өткізуім керек, сондықтан слайдтарды қазақшалауды ұйғардым. Енді өзімнің жұмысым үшін деп қазақшаға аударып, GPT чат бар, да, көмегі бар, переводчик бар, одан қалса өзімнің қазақшам бар, соның барлығын пайдалана отырып, барынша сауатты түрде қазақшаға аударып, Жібек Беркалиева деген біздің Бақытгүл ханымның көмекшісі бар, қазір маркетинг жөніндегі директор санатында. Жібек ол техникалық жағынан маған көмек көрсетіп, біз өзіміздің слайдтарымызды жасап алдық. Сол слайд бойынша қазір қазақ тілінде өзім, мысалы, мен презентацияларымды өткізіп жүрмін. Одан кейін компанияда қазақ тілі сайтқа қосылғаннан кейін қазақ тілінде слайдтар шықты. Бірақ қазақ тіліндегі слайдтардың өзінде де кейбір жерлерде, енді мен мұғалім болғасын әріп теріп отыратын адаммын ғой, сондықтан кейбір жерлерінде бір қателіктерді көріп қалсам, кәдімгідей көңіліме қонбай қалады. Сонымен қатар тағы да бізде блокнот шықты, бәріңіз білесіздер да, жұмыс блокноты шықты. Жұмыс блокнотын, мысалы, компания мақұлдады. Ол енді орыс тілінде жасалған блокнот болатын. Тағы да өзіме мен ыңғайлап оны қазақшалап алдым. Қазір көрсет десеңіздер, соларды көрсетіп өтейін. Содан кейін өзімнің жаңағы слайдым арқылы, осы жерде мүмкін қонақтар бар шығар, жалпы қазақ тіліндегі слайд арқылы презентация өткізудің шамалы бір мүмкіндіктерін көрсетіп өту керек болса, соны көрсетейін. Содан кейін бізде қазір енді 3 бағдарлама бар ғой компаниямызда. Клуб мүшелігіне тіркелудің 3 бағдарлама туралы ролик түсірдік, кішкентай ғана. Қазір соны көрсетіп жіберейін. Мүмкін сіздерге пайдалы болады. Гүлсара ханым, сізге өтініш, бүгін кішкене техникалық ақау болды, бірақтан соған қарамай, сіздің жаңағы жасаған блокнотыңызбен қазақ тілге аударма жасаған сіздің презентацияңыздың кішкене ерекшелігін көрсетіп кетсеңіз. Мына жерде отырған жаңадан тіркелген кісілер өте көп бізде, таңғы ризықта. Сол кісілерге де ол дегеніңіз кішкене сіздің еңбегіңізді бағалау, сосын ссылкасын жіберсеңіз, осы жердегі чатқа барлығы сол блокнотыңызды алып қолданса, ол да ел үшін, біздің халық үшін пайдасы болсын дегенім ғой. Әрине. Дұрыс айтасыз, Айгүл Мартбаевна, біз оны ешқашан қызғанған емеспіз. Біздің Бақытгүл тәлімгеріміз өзі сондай кісі, бірдеңе жаңа идея келсе, бірдеңе жасаса, ол жар салып жанындағы басқа топ лидерлерге айтып жүреді. Мысалы, біздер әрбір жұма сайын кітап оқимыз. Бизнес туралы, қаржылық сауаттылық туралы кітаптарды оқимыз да, кешкісін талқылаймыз, 1 сағат кәдімгі уақытымызды бөліп. Вот соны қазір ол жан-жағындағы біздің Ақтөбенің басқа да директорлары бар ғой, солармен бөлісе отырып, қазір біздің ол кездесуімізге, кешкі кездесуімізге, шынын айту керек, тек қана біздің команда емес, негізі біздің команда үшін басталған жұмыс қой, барлық команданың мүшелері кіре алады. Енді қазір әр жұма сайын біздер қайырымдылық жасауды қолға алдық. Әр жұма сайын, серіктестер барынша, енді 500 теңгеден артық емес, сондай бір
қайырымдылық қорын жинаймыз иә, да кішкене ғана. Бір көмек көрсететін отбасыларға көмектерді уже екінші апта көмек жасайық деп отырмыз. қандай Бұл күшті іс сондықтан атқарыватсыз, Алла разы біздердің болсын. Машалла. слайдтарымыз, біздердің жасаған жаңа ролигіміз, біздің жасаған қазақшалаған блокнотымыз, меніңше барлық серіктестің қолында жүр деп ойлаймын. Әлі де жүрсін, ешқандай Иә, жаңағы не жүр. жоқ. Так, қазір бірінші жаңағы Ролигіңізді. роликті көрсетіп жіберейін. Тек біреуін көрсетейін, потому что енді уақыт алады оның Хорошо. барлығы. Так. Гүлсара ханым, видеоңызды көрсетейін бе? Так, қалай көрсеттім, ұмытып қалываттым. Қай видеоны көрсеткіңіз келеді, мен көрсете қойын. Сізге қиын болмасын. Енді, как его, премиум пакеттің несін Аха, көрсетіп жарақшы жарайды қазір. мен шығып кетейін онда. Такая красивая девушка, Жібек. Да, Жібек бұл біздің техникалық Сырбақ директорымыз деп әдемі ғой. айтамыз біз кейде оны. Да? Да. Мықты. Бақытгүлге мың алғыс. Бақытгүл молодец. Менің досигім ғой, досигім. Сіздің қаншалықты білікті, қаншалықты мықты осы біздің команданың мүшесі, директор, маркетинг директор Майгуля Таңғыризға шығу керек деп. Сонда мен айттым, иә, келет, кезек келет деп. Сол әрбір өзінің командасындағы әрбір мүшеге, әрбір партнерға, әрбір серіктеске жаңағы жан тән беретін лидерлардың бірі. Сондықтан рахмет жаным Бақытгүл, я тебя люблю. Осындай керемет алтын кісі бар екен бізде. Қаншама еңбегі бар бұл кісінің. Ох, күшті. Так. Маны біз үй жағдайында түсірдік, себебі офис жоқ қой қазір. Үй жағдайында түсірдік. Мына тақтаны ілудің өзі біз үшін тарих болды. Дегенмен, бұл да бізге қажетті дүние болғасын жасадық. Қош жібере ғой, Жібек. 3 минут уақыт. Қайырлы күн, достар. Мен Гүлсара Нұрхашева, Инкруиз компаниясының тәуелсіз серіктесі, маркетинг жөніндегі директор. Қазіргі таңда 4 жыл осы компанияның клуб мүшесімін және серіктесімін. Мен жеке өзім 3 круизде Инкруиз компаниясы арқылы болдым. Енді міне жақында 4-ші круизге жүргелі отырмын. Круизге бауырларыммен, достарыммен бірге барған кезде олардың көзіндегі бақытты көріп, мен өзім бақытты болдым. Яғни бұл компания адамдарға бақыт, қуаныш сыйлай отырып, осындай круиздік саяхаттарды қолжетімді және тиімді етуді мақсат еткен компания. Инкруиз әлемдегі ең ірі туристік клуб және клуб мүшесі болуға негізделген. Бұл клубқа қалай мүше болуға болады? Ол үшін сізді әдейі рефералды сілтеме арқылы танысыңыз, досыңыз, немесе бір жақсы көретін адамыңыз шақыруы мүмкін. Шақырған досыңыз сізге клуб мүшесі болудың әртүрлі бағдарламасын ұсынады. Сол бағдарламалардың біріншісі, мен қазір сіздерге премиум клуб мүшесі болу туралы айтамын. Премиум клуб мүшесі болу үшін, міне көріп тұрсыздар, $500, яғни біздің теңгемен есептегенде 265 мың теңгеге сіз осы клубтың мүшелігін аласыз. Сіздің $500 осы бірінші айда 750 бонустық ұпайға толтырылады. Яғни сіздің саяхат картаңызға 750 бонустық ұпай толтырылады, және осы клубқа тіркелгеніңіз үшін компанияның сізге жасаған сыйы бар. Ол 50 бонустық ұпай. 50 бонустық ұпайды сіз сыйлық ретінде компаниядан сұраныс жасап ала аласыз. Келесі айда, дәл осы күні, дәл осы сағатта сізге шотыңыз келіп тұрады. Ол шот $250. $250 шотыңыз толтырған кезде компания оны еселеп 500 бонустық ұпайға саяхат картаңыз толтырылады. Сол сияқты үшінші айда да $250 шотыңыз келеді, толтырасыз, ол 500 бонустық ұпайға толтырылады. Сөйтіп сізде 3 айда шамамен қанша ақша жиналды дейміз, сіздің қалтаңыздан шыққан ақшаңыз $1000 болатын болса, ол 1800 бонустық ұпайға толтырылды. Керемет қой, 800 бонустық ұпайды сіз үстінен алып тұрсыз. Енді бұл жерде айтатын болсақ, бір бонустық ұпайымыз біздің $1 тең. Енді осы 3 айдан кейін сіз өзіңізге круиз таңдап, баратын жеріңізді, еліңізді, қандай қалаларда болғыңыз келеді, қай жерлерді көргіңіз келеді, кіммен барғыңыз келеді, соның барлығын таңдау жасағаннан кейін біздің Инкруиз сайтынан круизді таңдадыңыз делік. Круизді таңдаған кезіңізде сіз оны $3600 таңдадыңыз делік. $3600 енді біз қалай төлейміз? Себебі біздің жинағымыз бар болғаны 1800 бонустық ұпай.
$3600 круиздің сайттағы бағасын сіз екіге бөлесіз, яғни 50% және 50% деп. 50%-ын компанияның шарты бойынша жинаған бонустық ұпайларыңыздан аласыз. Ал енді екінші 50%-ын $1800-ды сіз өз қаражатыңыздан, жеке қаражатыңыздан, қалтаңыздан төлейсіз. Сөйтіп, сіздің қалтаңыздан шыққан ақша $1000 және 1800, барлығы $2800 болатын болса, $2800-ға сіз $3600-дың круизін сатып ала аласыз. Бұл круизде сіз бірнеше елде, бірнеше жаңа қалаларды көресіз, және ең кем дегенде каютада 2 адам болып барасыздар. Керемет қой? Керемет. Яғни бұл жерде қараңыз, сіздің ұтып тұрғаныңыз, сізге тиімділік жасап тұрған ол $800, бұл сіздің үнеміңіз болады. Яғни сіз клуб мүшесі ретінде әр қашанда 25% жеңілдікке, яғни ақшаңызды үнемдейсіз. Рахмет, Жібек. Енді біздер блокнотты көрсетейін деп жатырсыз ба? Жарайды, жақсы, блокнотты да жасадық. Міне презентацияға арналған блокнотты осындай әртүрлі түсте маркетинг директор, сеньор маркетинг, региональный, ұлттық директор, халықаралық директор, атқарушы директор, әр директорге керек болатындай осындай әртүрлі түсте мұқабасын жасап, сосын мынау алғашқы 2 беті клуб мүшесі деген мынау, мен естіліп тұрмын ғой, иә? Клуб мүшесі, бұл жерде барлығын қазақшалап қойдық, бонустық ұпай, клуб мүшесі серіктес, екінші бетінде қандай табыс табуға болады, лизинг бонусымыз қандай, айлық бонусымыз қандай, тегін мүшелік қандай кезде болады, және бұл жерде компаниядан көрсетілгендей маркетинг планның, өтемақы жоспарының және мүшелік келісімнің QR-лары бар, QR-кодтары бар. Сол QR-код арқылы мүшелік келісімді ашып, сіз серіктесіңізге көрсетуіңізге болады, шақырып отырған. Міне, осындай блокноттарды біздер командамызбен пайдаланып жүрміз. Енді Жібек, рахмет, үлкен рахмет саған. Енді өзі жаңағы слайдтарымыз бар ғой біздердің, сол слайд арқылы кішкене бір тағы да береміз барлығында, ссылкасын жібереміз. Енді слайдтарды көрсетейік қазір, кішкене өзім қосып жіберейін. Өте керемет, күшті. Сіздің жаңағы премиум пакет жайлы айтқаныңыздың өзі қандай, иә? Сөз байлығыңызбенен жаңағы өзіңіз білегерлігіңізді көрсеткеніңіз өте күшті, керемет. Иә, ол жерде тағы да классик клуб мүшелігі және стартер клуб мүшелігіне де жасалған нелер бар, роликтер бар, оны да пайдалануыңызға болады, және астында оның сөзбен кәдімгі текст ретінде жазылған түсініктемесі бар. Яғни әр клуб мүшелігінің өзінің артықшылықтарының бәрін атап көрсеткенбіз. Енді роликте оның барлығын айтып сыйғызу мүмкін емес, себебі енді уақыт алады ғой, және тыңдаушыға да ол жеңіл болсын деп қосымша қасына текстпен де жазып қойдық. Сонында пайдалануларыңызға болады. Енді мынау біздің қазақшалаған, орыс тіліндегі слайдтарды қазақшалап өзіміз қазақ тілінде жаңа команда Ақтөбеде айтып отырдым ғой, Ақтөбеде бізде әр сенбі сайын өткізілетін презентацияда қазақ тілінде осы слайдпен презентация жүргізген жалғыз мен болдым. Қазіргі таңда енді қатарымыз көбейіп келе жатыр, қазақ тілінде презентация өткізушілер қатары көбеюде, бізге ол өте қуанышты, себебі кейбір кәдімгі үлкен кісілер бар, апайлар бар, ағайлар бар, неге қазақ тілінде өткізбейді деп сұрайтындар бар. Вот солар үшін бұл біз үшін бір жұмысымызға ең керекті дүние. Енді мынау өзіңіз білесіздер, Инкруз компаниясына біз өзіміз топ лидерлер, директорларда қандай сенімдеміз үлкен, сол сенімділікті көрсететін бұл ең құнды туристік марапаттар клубы екен, барлығымыз ашық айта аламыз. Бұл компанияға деген сенімділік сондай. Биылғы жылы сәуір айында мен Астанаға барған кезімізде, саммитке барған кезімізде, біз жаңағы саммит бітіп тарап баратқан кезде кафеге ауқаттануға бара жатқан Майкл Хатчсонды көріп қалып, қасына біздің серіктестеріміз жүгіріп барып, селфи түсуге бола ма дегенде, ол кісі кәдімгідей рұқсат беріп, әр қайсымызбен асықпай тұрып селфиге, суретке түскен кезде мен айтам, қандай жүрегі кең, адамгершілігі мол адам деп. Сол мысалы басшымыз өзіміздің ортамызда
кафенің есігінің алдында тұрған кезде оның ол тек қана қарапайымдылығы емес, бізге қаншалықты қолжетімді екенін айтамын да. Ал қай компанияның басшысы сөйтіп көшедегі өзінің серіктестері немесе кеңесшілерінің ортасында жүрер еді. Майкл Хатчисон біздің ортамызда болды. Өте дұрыс Көрдіңіздер ғой, сондықтан бұл компанияға бір үлкен сенімділікті, ризашылықты білдіреді деп ойлаймын. Инкруз компаниясының миссиясын барлығыңыз да білесіздер, бұл адамдар өмірін байыту. Міне, келесі слайд, мынау саяхаттан да басқа өмірді байыту, бұл біздің компаниямыздың қайырымдылығы туралы айтылады бұл жерде. Клуб мүшелері үшін эксклюзивті бізде 2 ақшамызды үнемдеудің тәсілі бар екенін көрсетеміз. Ол инсайдер прайсинг және бонустық ұпайларымыз. Оларды қалай пайдалану міне. Круиздегідей ешкім керемет болып демала алмайды. Бұл сөзсіз ғой, әрқайсыңыз бұған жауап бере аласыздар. Инкруз компаниясының бірге серіктестік жасайтын круиздік желілер. Бұл жерде аталып өтеді міне, круиздік желілер. Сонымен қатар инсайдер прайсинг туралы арқылы круизді брендау, міне, қалай брендауға болады, қандай жеңілдік бар бұл жерде, сол көрсетіліп тұрған болса, ал енді келесі слайдта нені көрсетіледі жаңа бонус арқылы. Инстайспен бірге зерттегенде отель курорттар білесіздер. Инстайс арқылы көбір құндылық, көбір үнемдік жасауға болады. Инсайдер прайсинг арқылы отельді бронь жасау. Міне, бұның барлығы қазақ тілінде жазылып, міне, көрдіңіздер, қонақ үйдің аты, мерзімі, уақыты барлығы жазылып тұр, және төленетін ақшасы, үнем қандай барлығы көрсетіп тұр. Бонустық ұпайды іс жүзінде қалай пайдаланамыз? Бұл да міне, круиз үшін және отель үшін көрсетіледі. Енді біздің компанияда Инкруз пен Инстейс 2 платформаны қосу арқылы өзіміздің жаңа саяхатымыздың ләззат алуды 2 есе арттырудың мүмкіндігін айтамыз бұл жерде. Сонымен қатар бізде интур әлемі бар, өздеріңіз білесіздер, барған еліңізде, қалаңызда сіз турларды 72 сағат бұрын алып, өзіңізге пайдалануға болады. Яғни тур арқылы демалысыңызды әлде де қызықтырақ өткізудің мүмкіндіктері бар. 24 сағат бұрын алсаңыз да болады, 72 сағат деген енді ол кәдімгі дайын деп айтсақ болады. Инкруз компаниясына, отбасына қосылу. Бетін сызып тастадыңыздар, үлкейтіп қараңыз келіп жатқан шығар. Мынау жаңа айтып өткен өздеріңіз білесіздер, премиум клубының мүшелігі туралы. Премиум клуб мүшелігі туралы қалай мүшелік болуға болады деген. Классик клубының мүшесі болу. Дәлелденген нәтижелер, бұл классик клубының мүшесі бізде міне 9, қазір 10 жыл болды ма компаниямызға, 10 жылдан бері дәлелденген. Керемет құндылық бұл. Стартер клубы бұл жаңа клуб мүшелігі. Бұл да кейбір адамдар үшін өте тиімді. Тиімді деп айтар едім. Біздің клуб мүшелік жарналарымыздың барлығы сақтандырулы. Trust My Travel туралы барлығыңыз білесіз. Әр шотыңызды төлеген сайын Trust My Travel'дан сізге хат келеді. Сол хатта сіздің ақшаңыздың сақтандырылған туралы айтылады. Ал енді мына жерде 3 клуб мүшелігі және тегін тіркелу кезінде біздің қандай мүмкіндіктеріміз бар. Яғни қалай біз пайдалана аламыз оны. Соның барлығы. Тіпті тегін тіркелген адамның өзі компаниядан 50 бонустық ұпай сыйлық ала алады. Енді клубтың серіктес мүшесі болу туралы айтамыз. Яғни кез келген клуб мүшелігіне серіктестік шартын, келісім шартына отырып, серіктестік алуға болады. Яғни $95. Тек қана серіктес болып бизнес жасауға болады бұл компанияда. Үлкен табыс табудың жолына шығуға болады, тек қана $95. Былай қарасаңыз, үлкен американдық халықаралық компания. Сол компания өзінің серіктестігін бізге франшизасын $95 52 мың теңгеге 6 айға беріп тұр. 6 айға шаққан кезде ол шамамен 8 мың теңгеге келетін шығар әр айыңызға. 8 мың теңгеге сізге доллармен табыс табуға үлкен мүмкіндік беріліп тұр. Керемет қой.
яғни бүкіл әлемнің кез келген түкпірінде отырып, қолыңызда интернетіңіз, телефоныңыз болса, осындай жаһандық бизнес жасауыңызға болады. Осы мүмкіндік, қандай керемет мүмкіндік, осыны біздің таныстарымыз, достарымыз, жаңағы желілік бизнесті қабылдамай жүрген достарымыз қабылдаса ғой деп қиялдаймын ғой, армандаймын. Табыс табудың бізде орасан зор мүмкіндіктері бар. Ақшалай табыс табудың 5 түрі бар. Сонымен қатар сыйақы алудың, жомарт сыйақы алудың 5 түрі бар. Бұның әрқайсысына тоқталудың қажет жоқ деп ойлаймын. Себебі бұл слайд бәріңізге жіберіледі. Сол арқылы пайдаланыңыздар. Тегін мүшелік мынау, безоплатное членство, орысша айтқан кезде. Жылдан бастау бұл быстрый старт, өздеріңіз білесіздер. Яғни элиталық туристік артықшылықтар деген бұл жаңағы маркетинг директор санатына жеткеннен кейін әр директор өзінің саяхатын компаниядан 100% үнемдей отырып, ақшасын тегін алатын мүмкіндік. Бонустық ұпай үшін жарыстар. Бұл жерде біздердің әрбір тіркеген клуб мүшелеріміз үшін, әрбір тіркеген клуб серіктестері үшін компания бонустық ұпайға жарыс өткізеді. Сол жарыстарда жеңген кезіңізде сізге бонусыңызға компания қосымша бонус сыйлыққа береді. Бұл да бір керемет сыйақының бірі. Ынталандыру саяхаттары, бұл енді өздеріңіз білесіздер, бұл жаңа лидерский поездкалар. Үлкен жаңағы 5 жұлдызды саяхаттарды ұйымдастыратын әлемдік отельдерде өткізілетін, компания атынан өткізілетін лидерлік саяхаттар. Енді мынау өзіміздің борт директорларымыз, соларды тоже салып қойғанбыз, көрсетіп бұл жерде. Бүкіл әлем бойынша қанша премьер амбассадоры бар, соның ішіндегі ең мақтанатынымыз әйел адам премьер амбассадор, ол біздің Сұлтана Ахметжанова. Сұлтана Ахметжанованың осы компания туралы, осы команданы өсіре отырып, біздің әр қайсымызға мүмкіндік бере отырып, қалай бізді жүйелі бизнеске алып келді, жүйені жасап қойды біз үшін. Презентациялар өткізу, тіпті ертең өзі запуск новичкада біздер үшін кәдімгі табыс табудың жолдарын көрсететін өзінің сабақтарын өткізбекші Сұлтана Ахметжанова. Біздер үшін жаңа бизнес бастаушының бағыттау деген запуск новичка орыс тілінде, қазақ тілінде, 2 тілде біздің сайтымыз бар. Оны толық көріп, қарап, тыңдап шыққан кез келген серіктес, ол табыссыз немесе жетістікке жетпеуі мүмкін емес. Сондықтан просто бар дүниені алып, компанияда бізде әрқайсымыздың кабинетіміз, компаниямыз қолымызда кабинетімізде тұр. Соны ашып, қарап, оқып көретін болсақ, біздің бүкіл оқу, білім, осы мына өткізіп жатқан марафондарда айтып жатқан дүниенің барлығы кабинетімізде тұр. Соны просто ашып, оқып, көріп, үйреніп, өзімізге конспект жасап, өзімізге соны оқып білетін болсақ, бұл үлкен нұр үстіне нұр болады еді. Осы бүгінге өте күшті ақпарат бердіңіз. Сіздің еңбегіңіз шынында бағасыз еңбек. Неге десеңіз, бүкіл жаңағы презентацияны қазақ тіліне аударған деген, ол деген үлкен еңбек қой. Сосын қаншама сіз жаңағы видеороликтер жазып қойғансыз қазақ тілінде. Қаншама құрал дайындағансыз. Блокноттың өзі неге чего стоит дейді ғой. Соның өзін қаншалықты қолданғанның өзі действительно аз еңбек емес. Енді сіз желілі бизнесті өзіңіз айттыңыз, инкрузқа дейін сіз желілі бизнесте болдыңыз, иә? Сіздің желілі бизнесте болған еңбегіңіз басқа жақтағысы, қазіргісі екеуі екі түрлі шығар. Бірақ біздің компанияның қандай құндылықтары бар сіздің жүрегіңізге жатып, осы құндылықтарын айта отырып кісілердің жаңағы бізге қосылуына себепші болатындай. Қандай құндылықтарына сіз өзіңіз айтатын едіңіз? Мынандай құндылығы маған қатты нетеді деп. Бұл жерде мен үшін инкрузтегі ең басты құндылық, Майкл Хатчсонның өзі де айтады ғой, бұл отбасылық құндылық да. Бұл жерде бір өзім ғана саяхаттап қоямын, бір өзім ғана барып қоямын емес, бүкіл әулетімді, бала шағамды, немеремді алып баратын.
әдемі саяхатты көрсете отырып үлкен табысқа шығудың мүмкіндігі бар. Яғни бұл жерде өмірді өзгерту, өміріңді байыту, өміріңе жаңаша көзқараспен қарау. Мен мысал үшін осыған дейін 2 круизде ана болған компанияда болдым деп айттым ғой. Ол 2 круизге мен үлкен еңбек жасап бардым. Үлкен еңбек, үлкен товарооборот жасап бардым. Ол товарооборотты жасадым, автопрограмма орындадым, мысалы жаңа айттым да. Сол автопрограмма орындап жүріп, 12-ші жылы алғашқы круизге барған кезде мен қасыма я ұлымды, я қызымды мектеп жасындағы ертіп кете алған жоқпын. Себебі маған ғана баруға мүмкіндік болды. Көрдіңіз бе? Ал енді бұл компанияда сіз жай саяхатшы болып келсеңіз де, бизнес жүргізбеймін, тек саяхатшы болам дейтін болсаңыз, саяхатшы бір өзіңіз бола отырып, сіз каютаға бүкіл жаңа біздер қазақтар тобымызбен жүреміз ғой, Құдайға шүкір бармыз да. Мен айтам ғой, 4 адамдық каюта деген негізі жоқ. Барлығы 2 адамдық каюта. Ал енді 4 адамдық каютаны ойлап тапқан біздер қазақтар деп күлем мен ше. Себебі кейде болады ол каютаға кірген кезінде 2-ші полка болады, жататын орын, иә. Сол 2-ші орынды беретін, әрине біздер сыймай атқасын бізге береді 2-ші орынды. Сонда мен айтқым келеді, бұл жерде бір өзім жинақтай отырып, мен үйдегі отбасымды түгел алып кете аламын. Қазір менің мысал үшін өзімнің шотым бар, баламның өзінің шоты бар, қызымның өзінің шоты бар. Себебі олардың отбасы бар, себебі олардың да бала шағасы бар. Олар өздері өз бетімен қыдырғысы келеді. Сондықтан бұл отбасылық құндылықтар үшін өте үлкен маңызы бар деп ойлаймын инкрузтың. Тіпті мен алғашқы круизге инкруз арқылы барған кезде, жаңа Гүлбағда Диярова деп мені шақырды, менің сіңілім деп айттым ғой. Сол сіңілім жолдасымен, қызымен барды. 3-і барды круизге. Сол кезде жолдасы екеуінің арасындағы қарым-қатынасты көріп, мен кәдімгідей қуандым да. Себебі кәдімгі ерлі-зайыптылардың арасындағы қарым-қатынастың өзі круиздік саяхат кезінде өзгешеленеді, өзгереді кәдімгідей. Олар бір-біріне басқаша көзбен қарай бастайды, басқаша көңіл күйде болады, басқаша бір бақытты сәттерді сезінеді. Осыны біз көрдік, бірге көрдік деген сияқты да. Мысалы, оған дейін қаншама мысалы өмірдің тауқыметтері бастарынан өтіп жатыр барлығының да, кез келген адамның. Мен осының барлығын көрген кезде қуанам кәдімгі. Отбасылар үшін бұл өте керемет мүмкіндік. Өте дұрыс айтасыз. Айта беріңіз. Желілік бизнес дегеннен қорқудың қажеті жоқ. Қазіргі заманның бизнесі бұл. Және бұл бизнесте болған адамдар кәдімгі дипломы бар, қарапайым мұғалім, доктор немесе жаңағы басқа бір саланың маманы болсын, олардан бір қадам болса да ілгеріде жүретін сияқты мен үшін. Себебі олардың ойлауы басқаша болады. Ойлау деңгейі өзгеше болады. Өте күшті айттыңыз. Енді мен қатты артық айтқан болмайын, бірақ өзім айтам да солай. Ойлау деңгейі өзгеше болады. Олар алдын ала ойлап тұра ма, или бір басқаша жаңаша көзқараста ойлайды. Желілік бизнестегі адамдардың ойлауы басқаша көзқараста болады. Ерекше болады ма? Ерекше болады. Мен үшін солай. Өте керемет айттыңыз. Өте күшті. Енді бізде шынында әрбір спикер, осы жерде отырған әрбір кісінің өзінің ойынша құндылығы болады. Бірақ бәріміздің басымызды біріктіретін отбасылық құндылық. Өте күшті айттыңыз. Ол деген шынында ештеңенің бағасы жетпейтін нәрсе. Отбасымен бірге барып саяхаттағанға ештеңе жетпейді ғой. Енді сіздің осы біздің компанияға осы құндылығына бәріне неғылып компаниямыздың мүшесі болып, қанша жылдан бері маркетинг директор болып жатсыз. Сіз командаңызға осы маркетинг директор болғандағы кісіні қалай үгіттейсіз? Осында отырған кісілерде мысалы, қалай адам жинаймыз, қалай адамға айтамыз дейтін сұрақ көп. Сіз өзіңіз тәлімгер ретінде, өзіңіздің жұмысыңызда, осы өміріңіздегі тәжірибеңізден айтып кетсеңіз.
Кеше біздегі керемет Назым спикеріміз айтты, кейде болады әртүрлі махинацияға баратын едік. Кофейняда отырып, өтіріктен өтіп кетіп бара жатқан адам ұқсап, жаңағы маған келіп сөйлесіп, сөйтіп инкрус жайлы сұрап, адамға да айта білуі де үлкен еңбек, үлкен талант қой ол. Соны сіз өзіңіз жағыңыздан, өз тарапыңыздан айтсаңыз. Өз тарапымнан айтсам, адамдарды қалай шақырамыз да? Енді көбінесе біздер өзіміздің жанымыздағы жылы контактілер ғой, енді білетін адамдарға айтамыз бірінші. Білетін адамдар. Олардың ішінде қабылдайтындары да болады, қабылдамайтындары да болады. Қабылдамаса да оларға естеріне сала беру керек, хабарласа беру керек. Айтады ғой, бір адамға 7 рет айт, 7 рет болмаса 21 рет айт деп. 3 жыл, 4 жыл айтып келе жатқан адамдарым бар. 3 жылдан кейін тіркелген адамдар бар менің командамда. Өзімде жеке шақырушым көп менің, жеке шақырған адамдарым көп командамда. Мысалы, мен оларға жаңағы осы тек қана саяхатты ғана айтып қоймаймын, табыс табуды айтамын. Табыс табуды. Бұл жерде, мысалы үшін, қазір кез келген адамға ақша керек, табыс керек. Табыс керек. Сондықтан табыс табудың жолдары бұл жерде өте жеңіл екенін айтамын. Сумка көтермейсің, ешқандай крем тасымайсың, бады тасымайсың да, ешқандай жаңағы, мен шынын айту керек, осыған дейін компанияда, косметикалық компанияда жұмыс жасадым. Қашанғы сумка көтеріп жүрем дедім, мен тоқтаттым сосын оны. Мысалы, директорлық статусты кәдімгідей өзім осознанно тоқтаттым, болдым деп. Болдым, біраз қызығын көрдім, болдым. Сосын саяхатқа кеттім да. Саяхатты сен сатпайсың ғой, саяхатты сен эмоцияңмен жеткізесің. Саяхатты айтып, тек қана саяхатқа ғана емес, бұл жерде табыс табуға, өзгеруге шақырамыз команданы, адамдарды. Енді жаңағыдай өтіп баратып, шақырдым, өтіп бара жатып, көрдім деген менде болған жоқ. Мен кәдімгідей целенаправленно отырып, список бойынша хабарласам, звондаймын, кездесейік деймін, кездесуден қашса, кәдімгідей голосовой, одан қалса звонок. Таза қоңырау шалып сөйлескен пайдалы. Ал мына жаз жіберіп, смс-ін күтіп отырған, ол жауап бермейді. Жауап берсе де, ой, мына кісі тағы жаз жіберіпті ғой, не деп жауап берсен екен дейді да, ойланады да, мен әзір бос емеспін, немесе басқа проектідемін деп жауап береді. Сондықтан мен ойлаймын, ол кісіні кәдімгідей аяқ астынан ұстап алғандай қылып, кәдімгі звонок жасау керек. Звонок жасау керек те, сол жерде оның көңіл күйін бақылай отырып, өзім күшті көңіл күймен сонымен сөйлескен кезде кәдімгідей өзім де көтеріліп қалам, ол кісіге де сондай шабыт берем. Шабыт берем, тіпті ол қабылдасын, қабылдамасын, мен ол кісіні кәдімгі бармаған саяхатына барып алып келем ғой. Сондай болады да. Мен кәдімгі сосын инстаграммен шақырам дейді кейбіреулер. Тиктокпен шақырам, таргет жіберем дейді. Мен олай жасап көрген жоқпын, әлі таргет жіберіп көрген жоқпын. Инстаграмнан да, шынымды айтайын, инстаграмды қатты жүргізбеймін, бірақ инстаграмға күнбе-күн жаңағы сторис салып, арасында рилстар салып отырамын. Инстаграм арқылы адам шақыру, адамды келтіру, пока мен ондай жасап көрген жоқпын. Маркетинг директор болудың ешқандай қиындығы жоқ деп айтамыз қазіргі таңда. Тем более қазір 3 қаңтарда қазіргі таңда мына мүшелік 3.0-мен маркетинг директор рангын жасау өте оңай. Яғни премиум клуб мүшелігіне 6 адамды шақырсаңыз, бір өзіңіз шақырасыз ба, серіктестеріңізбен бірге қосылып шақырасыз ба, 6 адам бір айдың ішінде сіздің командаңызда премиум клуб мүшесі болса, сіз маркетинг директор боласыз. Келесі айда соны жетілдіру керек. Жаңағы 6 адамға тағы 6 адам қосу керек. Себебі маркетинг директорды сатысын, санатын ұстап тұруымыз керек. Егер сіз 3 ай маркетинг директор санатын ұстап тұратын болсаңыз, сіз
тегін саяхатқа ие боласыз. Яғни жиналған бонустық ұпайларыңызға 100% жеңілдікпен 100% ақшаңызды үнемдей отырып, тегін саяхатта аласыз. Керемет. Маркетинг директор болудың премиум клуб мүшелігімен, яғни 6 премиум клуб мүшелігін шақыра отырып жасауға болады, немесе 15 классик клуб мүшелігін шақыра отырып жасауға болады. Өте күшті айттыңыз. Иә, дұрыс айтасыз. Презентацияға айналып кетпесін біздің енді түнгі таңғы ризығымыз. Күшті, прямо сізді тыңдаған сайын тыңдағым келеді. Қаншалықты сіз желілі бизнесқа ауыссаңыз да тәлімгерсіз ғой, ұстазсыз. Сіздің даусыңыз прям майдай күшті болып шақырып жатыр. Сіздің презентацияңызға бару керек екен, тыңдау керек екен. Шынында өте күшті. Сізбен бірге бір онлайн форматта презентация жүргізсек болады екен. Гүлсара ханым, өте күшті 3 информация беріп қаңтарда жатсыз. Ақтөбе қаласында қалалық презентацияда Гүлсара ханым болады деп жазып жатыр, жібек. Иә, Құдай қаласа. Сондай Иә, тапсырылғасын орындаймыз. Келіңіздер Ақтөбе. үлкен рангтарға жете беріңіз, дегеніңізге жетіңіз. Енді қараңызшы, сіздің енді осы біздің инкрузқа келіп саяхатқа өзіңізге бір емес бірнеше саяхатқа жол аштыңыз. Қаншама дегенде өзіңіздің отбасыңызбен саяхаттап жатырсыз. Басқа туған туыс, тумаларыңыз, достарыңыз қанша кісіні алып барып келе жатсыздар, иә? Сізбен барып жатыр, сіз барып жатыр. Өзіңіздің осы инкрузда қанша саяхатыңыз болды? Неше мемлекет көрдіңіз? Так, инкрузте саяхаттарым, мен енді жалпы саяхаттарым, мен 8 елде болғанмын, 16-17 қалада. 6-17 қалада. 8 елде болғанмын, 17 саяхатта, 17 қалада. Былай қараған кезде круиздік саяхат, ол басқа саяхаттарға қарағанда ерекше саяхат. Ол басқаша әлем. Теңіздің үстінде алып лайнерде, кәдімгі теңіз үстіндегі үлкен қаланың ішінде жүру, ол өзгеше сезім. Себебі биыл біз міне Хайнянға бардық, мен шынымды айтайын, отельдік саяхатта мен болып көрмегенмін. Есімде жоқ, ертеректе болдым, бірақ қазір есіме түсіре алмаймын оны. Енді жаңа саяхаттың бірі, сол отельдік саяхат Хайнянда болдық қой. Шынын айту керек, біздер ана бассейніне 2 рет па түскеннен кейін біз оған жалықтық, шынын айту керек. Біз күнде таңда тұрып аламыз да теңізге кетеміз. Ерте барып теңізге барып түсеміз, теңізде от души теңіздің суына түсіп, жүзу үйренбегендер жүзу үйреніп, мен мысалы жүзу білген жоқпын. Инкрузтың арқасында жүзу үйрендім. Бірінші лайнерде бастадым, сосын кеше сол теңізде жүзіп бастадым. Сосын шынын айту керек, круиздік саяхатта сен лайнердің ішінде қаншама керемет дүние бар. Қаншама сенің жаңағы ойын-сауық кешендері бар, араласаңыз. Ең алғашқы круизге барған кезімде 21-ші палубадан 6-шы палубаға дейін бүйтіп MSC World Европада бүйтіп кобра бар, ұмытып қалдым аты қалай аталады. Кобраның аузынан кіресіз да бүйтіп сырғанап түсесіз ғой 6-шы этажға дейін. World Европадағы ма? Мен ең алғашқы түскен кезімде бар даусыммен айғайлап бүкіл ішімдегі эмоциямды шығарып алғанмын. Шын мәнінде 60-қа келген адам солай айқайлағанын басқа адам сырттан көрсе дейді шығар, десеңіздің, зато мен соны көрдім. Ол да балалық шағыңыз есіңізге түсіреді, қандай күшті ғой ол нәрсе деген. Өте керемет нәрсе деңіз. Есіңізде қалардай күлгілі жағдай, қандай саяхатыңыз болды? Күлкілі жағдай дейсіз ба? Иә, қаншама бізде осында таңғы ризықта кісілер өздерінің есте қалардай жаңағыдай саяхаттарын естіп күліп аламыз, жақсылап. Соған өзіңізде қандай күлгілі жағдай болды? Қандай қызық бір есте қалардай? Болған шығар, бірақ есімде жоқ, шынын айту керек, бұндай сұраққа вообще ойланбаған екенмін. Күлкілі жағдай деп айта алмаймын енді, бірақ жаңағы неге екінші круизде ме деймін, аквапаркқа бардық. Аквапаркқа сіңілім екеуміз, мен сіңілім сондай
нені жақсы көреді, экстремалдарды жақсы көреді. Мгм. Кеттік деп жүр, ана барайық екеуміз, екі жағына отырдық, екеуміз екі жағына отырдық. Астымыздан су жүріп жатыр, сумен айналып бүйтіп шығуымыз керек қой. Соған отырдық. Енді мен отырған кезде астымдағы су жүрмейді ғой. Әлде суды менің, шынымды айту керек, мына бүксем өткізбей жүргізбей тұр ма? Мен тіреліп қалдым. А сіңілім зырғанап алып қайды. Ол, оказывается, ол ыңғайын тауып алған, бір жақ жанымен отырған ғой. Бір жақ жанымен отырып, ол зырғанап алып тайды. А мен жүре алмаймын. Жүрмейді. Астымдағы су да жүрмейді, өзім де жүрмеймін. Былай қозғалам, былай қозғалам. Өзім күліп жатырмын. Жоғарыда адамдар қарап тұр, шынын айту керек. Олар да күліп жатырған шығар, енді оларға қарамаппын да. Бір кезде барып шамалы бүйтіп ыңғайланып бір жақ жаңа бүксемді көтеріп, содан кейін барып әйтеуір су жылжыдау деймін, жайлап жүріп, кәдімгі өзім аяқпен түскендей болдым, шынымды айтсам. Сосын тағы да екінші жағына бардық, ол кезде бүйтіп айналатын сумен тоже бүйтіп айналып барасың да, ортасында тесігіне кіріп кету керексің. Айналып жүрім. Енді тесікке, ана ортадағы тесікке дәлдеп түсейін десем түсе алмаймын. Бір жақ жанына кетіп қалғанмын ғой. Аяғым мені сырылып барып, әйтеуір өзіме күлем да, өзім күлем. Ана сырттан қараған адам, мына апай не істеп жүр дейді шығар. Сондай болған. Бірақ оны да көрдім, ол да қызық қой. Иә. Ол да қызық, оны да көрдім. Ой, сіздің жаңағы айтқаныңызды көрдіңіз бе? Сіздің айтқаныңыз қызық емес дейсіз. Жаңағы неден, горкадан, судан жаңағы түсіп жатқан кезде қандай елестетіп жібердім білесіз бе? Өзімді де елестетіп, бөксесі үлкен кісілер деген ондай жерден түсу деген тарих болып кетеді ғой. Суды жүргізбей тұрмын ғой, суды тіреп қойып тұрмын ғой артыма. Әңгімені ашығы керек. Сон шамалына бөксені бір жақ жанына қарай көтерген кезде бар су жүрді да, сосын барып жүрдім мен. Енді ондай жағдайлар болады. Бастарыңызға келсін бәріңізге де. Иә, саяхатқа көп барыңыз, сол жақта барасыңдар. Иә, өте керемет. Енді біздің осында тыңдаушыларымызға, көрермендерімізге, біздің партнерларға кезек берейік. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Бүгін Гүлсара ханым. Сұрақ бар ма екен? Сұрақ бола ма екен, Айгүл ханым? Иә, болады әрине. Сәлемет. Гүлзира ханым, саламатсыз. Мына жаңа жақсы айтып кеттіңіз, сайттарды қазақшылаған кезде жаңағы дұрыс сөздер шықпай қалса, сондай бір ішім ашиды деп жанашырлық білдірдіңіз. Мен сол сөзің үшін өте ризамын. Мың алғыс сізге. Сондай біз жаңадан кіріп жатқан қазақша жаңағы оқып жатқан блокнотыңызды алдық, көрдік. Өте керемет, тамаша. Еңбегіңізге жеміс тілеймін. Сіздің жолдарыңызды берсін. Аман жүріңіздер. Айгүл ханым, сізге де жақсылық тілейміз. Сіздер сияқты мықты болуға тырысайық деп жатырмыз. Көп рахмет, керемет, өте әдемі. Гүлзира ханым, аман болыңыз, семьяңызбен бақытты болыңыз. Көп нәрсе түсіндім. Өзім премиумнен бастадым, соған кірдім. Әмин. Үлкен рахмет. Сізге тілегіңізге рахмет. Сізде балаларыңыз бар дедіңіз. Балаларыңызды артыңыздан осы инкрузиске жазғыздыңыз ба? Одан кейін ағылшын тілді үйренуге тырысасыз ба? Сөйлей аласыз ба? Рахмет. Өшіре салайын, емді көрген шығар бастықта. Сұрақта қойып үлгерді. Нормально сұрақ қойды да? Сұрақ беріп жатсыз, рахмет. Жаңа ағылшын тілін үйрендіңіз ба деп. Ағылшын тілін анау дуолинго дегеннен шамалы үйрендім. Жүрмін, Серік ағай, дауысын баспасаңыз. Ағылшын тілін дуолинго деген ана бір приложение бар ғой, сол приложение арқылы шамалы үйреніп жүрмін. Сосын жақында біз Бақытгүл ханыммен, тағы да өзіміздің тәлімгерімізбен ағылшын тілін оқытуды тағы да бастадық. Бақытгүл өзі не оқиды, не үйренеді, нені жаңағы сынап бастайды, бізге береді соны. Біз соны жалғастырамыз. Яғни бұл жерде өзімізге керегінді аламыз, керек емесінде байқап көріп, пайдалысын өзімізге алып отырамыз. Жаңа достар, балаларыңды жаздыңыз ба деп сұрап жатыр. Қызым компанияға өз еркімен серіктестікті алып тұрып тіркелді. Бірақ қазіргі таңда ол клуб мүшесі ретінде шотын жинап отыр.
Себебі қазір уже балаларының алды 10 жастан асып кетті, 11 жаста. Сол баланың өзі Дубайға барайық, Турцияға барайық деген сияқты тілектерін айтады. Кішкентай 2 класстағы қызға дейін сондай тілектерін айтады ше. Яғни Машалла. балалардың несі бар, сұранысы бар ата-анаға. Кішкентай балалардың, себебі олар әжесінің барып келіп жүргенін көріп отыр. Ал енді өзім баламды 2022 жылы март айында екінші программа шығатынның алдында өзім тіркедім. Себебі балам айтқан, мама, сенде бар ғой, сенікі жеткілікті емес па? Бүкіл бір семья бірге бармаймыз ба деп сөйдеді. Сонда мен айтам, сонда жаңадан үйленген кез ғой. Айтам, сен келіншегіңмен бір каютада менімен бірге тұрғың келеді ма? 7 түні 8 күн бойына романтика дегенді білесің ба деп. Сол кезде жарайды, жақсы деген. Мен балаларыммен кішкентайынан жаңағыдай желілік бизнесте болған кезінде мен балам 6-7 класс оқып жүрді. Сол кезде мектепте одан сұрайды екен, мамаң кім болып жұмыс жасайды дегенде, мен мамам американский компанияның директоры деп мақтанып айтам дейді. Содан балалармен мен кәдімгі тең сөйлесіп, жаңа ойларын ашық айтуға үйреткенмін. Содан жаңа романтика болмайсың ба деген сөз оған өтті. Жақсы деп, содан баламды тіркедім. Қазір енді олардың да шоты жиналып отыр. Шынын айту керек, олардың шоты 24 ай төлем жасалып тұр. Енді круиздерін брондау керек болып отыр. Соны күтіп отыр. Бұйырса, енді өздерінің әртүрлі себептеріне, жаңағыдай кішкентай бөпелер болуына байланысты бара алмай жүр. Бұйырса барады. Тағы да сұрақ қойыңыздар. Балаларыңызды өзіңіз жазыңыз. Гүлмира ханым. Сұрақ болса жауап берейін. Мына мен қолданыңыздар. Айгүл Мұратбаевна. Екеуміздің жасаған еңбегіміз енді сіздерге пайдалы болсын деп тілейміз. Себебі бұл енді бір өзіміз үшін емес, біз сияқты қазақ тілінде сөйлейтін, қазақ тілінде жұмыс жасайтын әрбір серіктеске, әрбір клуб мүшесіне қажетті дүние. Сондықтан игілікке пайдаланыңыздар. Менікі, сенікі дейтін жоқ. Бұл жерде барлығы команданыкі, команда үшін жасалған. Команда деген ұғым бұл жерде бүкіл инкруз отбасын айтуға болады. Қазақстандағы инкруз отбасын айтуға. Жаңа жазып кетті. Мында сұрақ бар екен. Сұрағыңызды қоя қойыңыз. Гүлмира ханым, Айгүл Мұратбаевна, мына бүкіл Қазақстан болып парламентке шығарып, заң шығарып, қазақ тілі деп, осыны үйренуге міндеттісіңдер деп міндет қойып жатқан кезде, сіздердің өздеріңіздің Қазақстан бір шетінде отырып, бүкіл мына инкрузис қауымдығының барлығына қазақ тілін шығарып жатқандарыңыз керемет, нұр үстіне нұр деп ойлаймын. Көрдіңіз бе? Заставлять етіп адамды іштен кесе алмайсың. Сен бүгін міне жұмыста отырсың, офисінде отырсың, сен бүгіннен бастап қағазыңның бәрін қазақ тілінде жазасың деп біреу заставлять етсе, оған ешкім. Енді өзіміз көріп отырмыз ғой, көзімізбенен бәріміз жұмыс істеп отырмыз, иә? Сондықтан да сіздердің істеп жатқан еңбектеріңіздің нұр үстіне нұр болсын. Алдарыңызда жарқырсын, Алла тағала. Мына керемет. Өткенде біз осы таңғы рейсті бастап көрген кезде бір қыз айтып еді, сіздер мына қазақ тілінің дамуына үлестеріңіз керемет болып отыр бүгінгі таңда. Шын мәнісінде осыдан таймаңыздар, арғада жүре беріңіздер. Сіз сияқты қазақтың азаматтары көбейе берсін. Амин, айтқаныңыз келсін. Көп рахмет. Рахмет, сізге де рахмет. Бірге болғаныңыз үшін рахмет. Кімде сұрақ бар тағы да? Қандай сұрақтарыңыз бар? Сұрақ жоқ сияқты. Сұрақ жоқ болса, біздің жылдам сұрақ-жауап рубрикамыз бар. Соған көшейік. Қазіргі таңда сіздің... Қойыңыз. Сұрақ қоюға бола ма? Менің есімім Нұрқатипа, жасым 78-де. Мен енді инкрузта 19 жылдан бері істеймін, бірақ круизде жүрдім. Міне 7-ші рет круизге Норвегия
Скандинавияға барып келдім. Бизнеске ауысқаныма міне 1 жыл ма сондай ғана болды, 1-2 жыл. Енді мені қинайтын жаңағы адамдарды шақыру мәселесі, шақыратын адамдар жоқ деп айта алмаймын. Кездесіп сөйлескен кезде олар сондай эмоционально ма айтады, я керемет екен, жақсы, келеміз, сөйлесеміз деп. Енді келіңдер деген моментке келгенде постоянно отказ, неше түрлі сылтау айтылады. Сол енді үнемі сондай жауап келеді. Мен енді шынымды айтсам былай шаршадым десем болады. Неге олар маған солай жауап береді? Басында келіседі, аяғында неге жоқ деп айтады деген сияқты ой менің. Соған менің сөзім дұрыс емес па, мен қалай айтып жүрмін деген сияқты сұрақ қойды. Осынша жасқа келіп өмір өмірі соған ілесіп бара берсек, апара берсем енді бала шағамды апарсам деймін, мен бірақ оларды апарған жоқпын. Өз жолдасым екеумізбен командаммен ғана барып жүрмін. Тек бір рет Японияға немеремді апардым. Енді тағы ілестірейін десем, соған енді ыңғайын келтірмей жүрмін. Осыны не істеуім керек, мен сөзім қалай болуым керек? Бұл жерде енді бәрімізде де бар ондай жағдай. Келем деп келмей қалады, жақсы дейді да жауап бермей қалады, жауабын күтесің. Ондай бар жағдай. Себебі ол адамдарды сіз просто ренжімеңіз оларға. Олар әлі дайын емес. Дайын емес. Себебі сіз құсап олар ойлай алмайды. Сіз сияқты олар өздерін сол саяхаттың бір ішінде жүргендей сезіне алмайды. Дайын емес олар просто. Білесіз бе? Сондықтан тоқтамаңыз. Сен болмасаң басқасы бар, сен болмасаң басқасы бар. Келесі деп хабарласа беріңіз. Көшеден адамдармен танысуға тырысыңыз. Жақын адамдармен танысыңыз. Потому что білесіз бе, сіз күтпеген жерден сіздің командаңызға сіздің борт болатын адамыңыз келуі мүмкін. Күтпеген жерден. Ал біздер кілең жаңа өзімізге жақын, таныс, жылы қарым-қатынастағы адамдар шақырамыз да, солардан үміт күтіп, бүйтіп отыра береміз. Шын мәнінде менде де бар ондай жағдай. Күтіп, солардан ждем болып отырамыз. Жаңа, что сидим, кого ждем деп отыра береміз. Олай отырудың қажеті жоқ. Просто күнбе-күн жаңа адаммен танысуға тырысып, күнбе-күн тіпті сол айтып келмеген адамға тағы да бір өзіңіздің бар екеніңізді, өзіңіз ол кісіні есіне алып тұратыныңызды білдіріп, бір жаңа құттықтау жазып жіберіңіз, қайырлы таң жазып жіберіңіз. Мен саяхатқа кетейін деп жатырмын жазда. Кеттік бірге. Немесе менімен бірге саяхатқа барасың ба? Сондай бір әдемі нелеріңізді өзіңіздің айтып жазып жіберіңіз. Просто жаңағы сізге келем деп алып отказ берген адамдар бар ғой, соларға. Просто өзіңіз туралы есіне салып қоя беріңіз, қайта айтып. Мына кісі әлі жүр екен ғой дейді. Кейде болады да, не болған жоқ па, әлі инкруз біткен жоқ па деп сұрайтындар болады. Мен айтамын, қалай инкруз бітеді? Инкруз ең нағыз шарықтау шегіне жетіп жатыр. Керісінше. Екінші 10 жылдығы басталды инкрузды. Инкруз Қазақстанда әбден дәлелденді. Ол тіпті біздің қазынамызға жаңа салығын төлеп ақша құйып жатыр. Қазынамызды көбейтіп жатыр біздің. Қазақстанның әрбір серіктес үшін жаңағы салығын төлеп отыр компания. Соның барлығын көріп отырып, мен қалай инкрузды тоқтатамын деймін. Сіз де солай айтыңыз. Сіз өзіңіз сенімді болыңыз бірінші жолда. Өзіңіз қаншалықты сенімді боласыз, сізге де сондай адамдар келеді. Сондықтан ренжіп оларға тоқтап қалмаңыз. Дальше. Следующий. Сұрақ қоюға бола ма? Айтыңыз, сұрақ қойыңыз. Кешіріңіз, сұрақ қоюға бола ма екен? Айгүл Мұратбаевна, бірінші сізге, сіздің анаңызға, жақындарыңызға Алла тағала нұрын жаусын. Қандай керемет эфир, бірінен бір өткен эфирларды күнде көріп отырмыз. Жұмысқа кешігіп барамыз, бір сылтау айтып. Бүгінгі эфирдің да бір ерекшелігі, өте кереметтігі, Гүлсара ханым, мен ойлағаным, осындай эфирларды жаңа мен бүгін Гүлсара ханымның бір ерекшелігі өзінің наставнигін қайта былай айтып, соны бір ерекшелігін біздерге түсіндіріп жатыр.
оны мен де байқап, мен де енді өзім жаңа бастап жатырмын. Мен өзім сол кісінің наставнигі сияқты болсам, сондай бір ұстаз ретінде айтып жатыр да, сондай дәрежеге жетсем дегенде маған бір мотивация келді. Менің айтайын дегенім енді Айгүл Мұратбаевна, осы қаншама керемет эфирлар болып жатыр. Бірінен соң бірі артық, бірінен соң бірі артық. Сол осы эфирларды бір айтып қана қалдырмай, біз сізден запись сұрап жатырмыз. Сізде енді өзіңіздің жаңа адамдар дұрыс қатыспай қояды деген, ол да дұрыс, енді таңертеңгі эфир болғаннан кейін. Мен ойлаймын, осы әрқайсысы, мысалы бүгін Гүлсара ханым өзінің жаңағы ұстазымен, наставнигімен өздері бір эфир сияқты жүргізіп, осыны, иә, бір жаңа ютубқа соларды салып отырса, біз ана басқаларға да соны көрсетіп отырсақ, біз өзіміз ерекше сезімге бөленеміз. Сосын барып, одан ары қарай енді ол бізге ол былай ұмытып та қаламыз кейде. Мен сол эфирді қайта тыңдап, мысалға мен сол жаңағы адамдарға түсіндіруге барғанда сол эфирді тыңдасам, мысалы бүгінгі эфир, кешегі, оның алдындағы Талдықорғандық мен өте қатты не қылғам. Барлық эфир, мен оны біреуін айтпаймын. Сол әрқайсысы өздері соны бір керемет біріне келтіріп, бір жарты сағаттық, мен көп адамға бір 20 минуттық келтіріп, соны бір бөлек-бөлек қойсақ, біз соны ары қарай қолдансақ, қалай болар екен? Ұсынысым бұл. Рахмет сіздерге. Рахмет сізге, ұсынысыңызға өте орынды. Әрине, оның барлығын біз қоямыз. ютубқа қазір бәрін загружать етіліп жатыр. ютуб каналын да жібереміз. Сіздің айтқаныңыз өте орынды. Рахмет, ескергеніңізге де рахмет. Рахмет. Мен де айта кетейін, мен алғысымды айтайын деген, далада көшеде жүредім, жұмысқа барып. Мың алғыс сіздерге, Айгүл Мұратбаевна. Сіздерге рахмет, осындай күндігіне тәңгілік, осындай күшті мотивациямен жұмысымызды атқарып жатсыздар. Рахмет сіздерге, көп күшті эфир болды, көшеде жүредім, қазір жұмысқа кіріп кетем. Сондықтан енді ары қарай тыңдай алмай қалатын болдым. Жақсы сіздерге. Кешіріңіз. Мен жұмысқа кешіктім деп жатырмын, кешікпеймін, барам, бірақ ойланып, осыны қорытып отырғанда ешкімге қарамаймын, өзім лағып отырам, сосын барып кірсем жұмысқа. Соны айтып жатыр. Гүлсара ханым, борт болыңыз, мынандай күшті әрекет жасап жатсыз. Қандай құралдар істеп жатсыз? Қазіргі келіп жатқан новичок қыздарға өте күшті тиімді нәрселер екен. Қазақша тілде айтатын көбінесе адамдар айтады, неге орысша айтасыңдар? Мен мысалы өзім орысша оқығам, сосын маған как-то поближе орысша. Енді мен сізден қарап жаңағыны енді үйренуіме тура келеді енді. Кәдімде сөйлеп, кәдімде айтуға әдебиетті тілінде. Жақсы, борт болыңыз. Әмин. Енді біздің өзіміздің рубрикаға көшейік. Тез сұрақ жауапқа, иә? Сүйікті еліңіз қайсы ел? Менің сүйікті елім Италия. Италияда болдым, Венецияда болдым, Бари деген қаласында болдым. Венецияның мына 1 метрлік көшелерінің өзінің өзі тарих қотырғанмен. Әрбір қаласы. Саяхат кезінде өзіңізбен бірге міндетті түрде нені алып барасыз? Міндетті түрде қандай нәрсе дейсіз ба? Мен өзіммен блокнотымды алып жүрем, сол блокнотымда кейбір әсерлерімді жазамын, сосын анау самолетта ұшып бара жатқан кезде, қанша мың километр қашықтықта биіктікте ұшасың ғой, сол кезде армандарымды жазамын. Кешіріңіздер. Күшті. Бос уақытыңызда не істейсіз? Бос уақытымда қол өнермен айналысамын. Моншақтардан тізіп, әртүрлі аксессуарлар жасаймын. Күшті, эполет деген сияқты. Өнерлі кісі екенсіз, жан-жақты. Аллам осы деніңізден қалдырмасын, деніңіз сау болсын. Басты өмірлік қағидаңыз қандай? Басты өмірлік қағида менің айналамдағы қаншама жақын адамдарым бар, жақсы адамдарым бар. Солардың барлығына осындай мүмкіндіктердің жолын ашқым келеді. Қандай мүмкіндік бар? Мысалы, өзім пайдаланғым келетін, сол мүмкіндіктерге жол ашқым келеді. Мен білген жаңа нәрсені оларда білсе екен деп тілеймін. Инкрузис болсын, тіпті қолөнер болсын, тіпті
басқадай жағдайлар болсын, өзін өзі дамыту болсын. Мгм. Күшті. Таңыңызды немен бастайсыз? Таңды Аллаға рахмет айтудан бастаймын. Оятқаның үшін рахмет деп. Иә, оятқаның үшін рахмет. Аяқ қолым сау болғаны үшін рахмет. Өзім үшін, балаларым үшін сол тілектерімнен бастаймын. Себебі қазір енді жаста келе жатыр ғой, енді мен әлі 60 жаста болсам да өзімді жас сезінемін, шынын айту керек. Себебі кілең мынадай от жанып тұрған жас қыздардың ортасында жүргеннен кейін өзімді үлкен сезінгім келмейді. Сондықтан енді биологиялық жастан асып кете алмайсың ғой, дегенмен де қазір күлем ғой, 85 жас орта жас деп. Сондықтан 100 жасайтындардың қатары көбейеміз біздер деп айтып қоямын. Таңда тұрғанда, бірақ өзіміздің жаратушымызды ұмытпау керек. Сол Тәңірден тілек тілеп, Тәңірге рахмет айтып, балалар үшін тілек тілеп, ниетім дұрыстап, бүгінгі күніміз сәтті болсын, бүгінгі күнде сондай берекетті болсын деген тілектерімді айтамын. Таң сонымен басталады. Қандай күшті. Біздің бүгінгі тағы да бір таңымызда керемет жан, Гүлсара ханым менен таңымыз атты. Сіздің бүгінгі бізге берген шабытыңыз, терең және мағыналы әңгімеңізге, өзіңіздің еңбегіңізді көрсеттіңіз. Қаншалықты қазақ тіліне жанашыр адамның бірісіз, ұстазсыз, тәлімгерсіз. Соның барлығын ескере отырып, қаншама кісінің жүрегіне сіз шабыт салдыңыз деп ойлаймын. Сондықтан біз айтамыз ғой, Incrusis бұл жай ғана компания емес, бұл саяхат емес, бұл мүмкіндіктер әлемі. Әрбір адам, осында келген тұлға, өзінің арманына жету үшін жол ашады, және басқа кісілердің тура сол арманына жету үшін жол ашуына көмек береді деген компанияның бірі ғой. Бәрімізге осы компаниямыз көркейсін, берері көп болсын, біздің де саяхатымыз көп болсын. Енді сіздің өзіңіздің осы бүгінгі таңда бас қосып отырған Incrusis'тың серіктестеріне, мүшелеріне, қонақтарына бір лебіз тілегіңізді айтып жіберсеңіз. Енді бүгінгі таңғы ризықта, жаңа айттым ғой, таңғы ризық Тәңірден деп. Әркімге таңғы ризығымыз, бүгін бейсенбі, берекелі күн, міне, барлығы берекетімен болсын, несібе ырыстарыңыз мол болсын деп отырып, Алла тағала тілеген тілектеріңізді қабыл етсін. Және осы бүгінгі мүмкіндік берген маған, осы Айгүл Мұратбаевнаның марафонына мықты топ лидерлер шығып, өздерінің оқуларымен, өздерінің жаңа білімдерімен бөлісіп жатқанда, солардың ортасына мен де бәйгеге несін қосып, атын қосып, тақымын қысып отыратын Бақытгүл менің тәлімгерім бар ғой, сол тәлімгерімнің арқасында бүгін міне осы таңғы ризықта отырмын. Өте ризамын өзімде. Осындай Айгүл Мұратбаевнаның марафонына қатысып, қаншама адамның жүрегінен, қаншама жүрекшелерді көріп жатырмын міне. Рахмет. Бәріңіз де осындай қошеметке ие болуыңызды дегім келеді. Бәріңіздің де қолыңыздан келеді. Мен жасаған нәрсені, Бақытгүл жасаған нәрсені, Айгүл Мұратбаевна жасаған нәрсені кез келген қазақ жасай алады. Қасиетсіз қазақ жоқ, барлығымыз қасиеттіміз. Сол қасиетімізді пайдалана отырып, осы Incrusis компаниясы шынын айтқан кезде өте үлкен рухани бай компания. Рухани жағынан бай компания. Осы компанияның руханилығын пайдалана отырып, отбасымыздың құндылығын арттыра отырып, өздеріңіздің еңбектеріңізді жасай отырып, табысқа жетіп, осы компанияда барлық ой армандарыңызды орындаңыздар дегім келеді. Себебі бұл армандар орындалатын компания, көзіміз көріп отыр, қасымызда жүрген, мысалы, Бақытгүл бар, тағы да басқа қыздарымыз бар, Снежана бар біздің командамызда, Айгүл Раймкулова наставнигіміз бар, Сәния Қайруллина бар, біздің, шынын айту керек, Ақтөбедегі біздің анамыз ол кісі, Сәния Қайруллина. Сол кісілердің, мысалы, жолын, сол кісілердің жасаған еңбегін көріп отырып, біз де сондайға жете аламыз. Сондықтан бәріңіздің қолыңыздан келеді, тек қана жүйелі түрде компания бізге не ұсынады,
Сұлтан Ахметжанова өзінің үлкен командасына не ұсынады, тіпті оның бер жағында өзіміздің тәлімгерлеріміз бізге қандай жүйемен жұмыс жасауды көрсетеді, сол жүйемен жұмыс жасасақ, барлығы да окей болады деп ойлаймын. Сондықтан Дұрыс айтасыз. сәттілік бәріңізге, бүгінгі күндеріңіз плюс бірлермен, плюс премиумдармен көбейсін командаңыз. Өсіңіздер, өніңіздер, өркендеңіздер, бәріміз бірге өсейік, борт болайық, потому что 100 борт болу деген бізде мақсат бар ғой. Сол 100 бортқа жақындап келе жатырмыз, соның бірі болыңыздар. Рахмет, сізге өте күшті әңгіме айттыңыз, күшті тілек айттыңыз. Бақытқа мыңда мың алғыс. Қаншалықты өзінің қандай көшбасшы екендігін көрсетіп, сіз үшін жүрегін, жанын беретін кісінің бірі, сіз үшін қанша маған хабарласып, Майгуля сол кісі шығу керек деп, мен ризамын. Ондай жанашыр, сіздің сондай керемет ұстазыңыз, сіздің керемет наставнигіңіз бар. Сіздер үлкен жас